الرحيم. الدرس الثالث والعشرون 23 سبق сөздіктер. سنة жыл, فصل мезгіл, شهر ай, أسبوع апта, يوم күн, نهار күндіз, ليل түн, دقيقة минут, ثانية секунд, ربيع көктем, صيف жаз, خريف күз, شتاء қыс. 15 15, 23 23, 100 100, 1000 1000, 115 115. في اليوم 24 سنة. бір күнде 24 сағат бар. في الشهر أسابيع. бір сөз қалып кеткен. في الشهر 4 أسابيع. бір айда 4 апта бар. في الأسبوع 7 أيام: الجمعة والسبت الأحد الاثنين الثلاثاء الأربعاء الخميس. бір аптада 7 күн бар. Жұма мен субботаларда демалыс. Джума والسبت الأحد воскресенье, الاثنين понедельник, الثلاثاء вторник, الأربعاء среда, الخميس четверг. ذلك البيت يساوي 1000 تنجة. бұл үй 1000 теңге тұрады. اشتغلت الليلة 5 ساعات. түнде 5 сағат жұмыс жасадым. في النهار نشتغل وفي الليل ننام. күндіз жұмыс жасаймыз, түнде ұйықтаймыз. في السنة 4 فصول: فصل الربيع, فصل الصيف, فصل الخريف, فصل الشتاء. бір жылда 4 мезгілі бар: көктем мезгілі, жаз мезгілі, күз мезгілі, қыс мезгілі. خرجت إلى السوق فدخلت مكتبة فاشتريت 11 قلما و100 كراسا و1000 ريشة. базарға шықтым, кірдім кітапханаға, сатып алдым 11 қаламды, 100 дәптерді және 1000 қауырсын қаламды. كم يساوي قلمك؟ 5 مليمات. сенің қаламың қанша тұрады? 5 тиын. اشتريت هذا الكتاب ب24 مليما. бұл кітап 24 тиын тұрады. في الشتاء نتعلم في المدرسة وفي الصيف نستريح. қыста білім аламыз мектепте, жазда дем аламыз. في هذا الأسبوع نذهب إلى الغابة. бұл аптада барамыз орманға. في السنة 12 شهرا: المحرم, صفر, الربيع الأول, الربيع الآخر, جماد الأولى, جماد الآخر, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذو القعدة, ذو الحجة. бір жылда 12 ай бар: محرم, صفر, ربيع الأول, ربيع الآخر, جماد الأولى, جماد الآخر, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذو القعدة, ذو الحجة. бұл хиджра айлары. 24-ші тамрин: жыл сана, мезгіл фасыл, күндіз нахар, апта успу, кеш лейл, ай шахр. 25 тиын: 25 مليما, 34 қалам. 34 قلما, 30 күн. 30 نهارا, 40 бұзау. 40 عجلا, 34 кілт. 34 مفتاحا. біздің мектепте 34 оқушы тәлім алады. نتعلم 34 في مدرستنا
تلميذا في مدرستنا. Біздің сыныпта 26 оқушы тәлім алады. نتعلم 26 تلميذا في الفصل في فصلنا. Мен жаз мезгілін жақсы көремін. أنا أحب فصل الصيف. Біз жаз мезгілін жақсы көреміз. نحن نحب فصل الصيف. Қыс мезгілінде мектепте оқимыз. نتعلم فصل الشتاء في مدرسة. Жаз мезгілінде демаламыз. نستريح فصل الصيف.